Сәлем, достар, сіздермен бірге Соник және мен қасыма Ютуб Ердәулет қой. Бұны айтам. Бұл негізінде Ердәулет деген бір досым бар. Соны ауылға шақырам бір күні. Ертең шақыратын шығармын келесі бөлімде. Мен қазір енді мен не болмақта? А, мен аппақшы үй соғам бұл іште. Мен, короче, аналар менің жерім тартып алды. Көп әскер екен оларда. Сондықтан менің жерім сатып алды. Сатып кеттім ғой. Тартып алды. Енді менде баратын жер жоқ. Ұшып кетті. Сондықтан мен осы жерде үй соғамын деп шештім. Тема ойым. Сондықтан енді үй соғу үшін бізде нан заттар алып келдім. Міне, бірінші біз сырт немен қоршайық деген әңгіме ғой. Бізге мынандай ағаш керек. Ағаш. Сосын тоқта, тоқта. Мынау керек. Мынау керек. Болды, осылар. 64 қабат деген әңгіме ғой. Так, бірінші біз мындай ордан бастаймыз. Фундамент құйып аламыз бірінші біз. Әдемі үйде керек емес маған негізінен андай бірінші күнде жату деген әңгіме мен маған. Сондықтан бірінші күнде маған аз не істеу керек? Кішкентай үй соғу керек. Мен бай емеспін, достар. Мен бомж бориямын енді. Так, осы видеоға лайк басып отырыңыздар. Енді ұнап жатса видео, мен үй соғып жатқаным ұнамаса, комментарий жазып кетіңіздер. Келесіде осындай шеттерін не істемей ақ қояйын. Түсірмей ақ қояйын. Сіздердің қалауыңызша түсірем бәрін. Так, Осылай істеп аламын. Хоп, хоп, болды. Ойбай, аяғым ай. Аяғым бір ұрдым ғой. Ей, қателестім. Бәрібір. Қателеспедім мен. Осы күрек қаяқта? Балта қаяқта, балта? Балта міне, міне. А, бәрібір. Балта алайық. Лопата, күрек, мынау. Лопатаны алайық та жерін опыртаяды. Мен көп, мен жақында сервер ашсам, соға барлықтарымыз кірейік, бірге ойнайық деген әңгіме ғой. Мен шынымен ашатын шығармын жақында. Енді жаңа жыл болып жатыр маған, жаңа жылда маған 100 мың ата-аналарың жақсы көрсеңдер, маған 100 мың істеп бересіңдер енді. Маған 10 мың подписчик, 10 мың емес. Маған өзі 100 подписчик болып кірсең, кайф, достар. Осы видеоға уже басталмай жатып демей ақ қояйын енді. Басталып кетті видео. Тез не істеп салайық. Лайктарымызды аямайық. Ол тегін лайк, достар. Лайкты бас, бас десек, болды. Мен сіздер үшін тырысып видео түсіріп жүрмін. Мен видео түсірмей жүрмін деп қоямын. Ху, ойнайды, ойнайды. Видео түсіріп жүрмін сондықтан. Ойбай, ойбай, ой. Бітті менде тас. Тағы тас бар ма? Тағы тас жоқ, ha? Не істеуге болмайды, ha? Тоқташы. Е, бүйтіп салайыншы мен. Кирка бар ма? Кирканы алып алайық іштен. Вот, достар, менде бір идея келді ойыма. От души свет қазір. Комментарий бит, бит деп жатқан адамдарға соның сөзін естідім мен. Комментарий жазып жатсыңдар уже. Бүйтсе, е, бүйт, мынандай істе, бүйтсе деп. Сіздердің сөздеріңіз маған көмектесті, рахмет. Жақында мен конкурс ойнатамын, достар. Мен шынымен айтамын, конкурс ойнатамын. Жігітше, мен қазір жинап жүрген ақшам бар, сол 1000 теңгеге не істейік? Мақұл ма? Сіздерге ұнаса, болды. Ей, мен қай жақтан шығамын енді? Енді біз мына сандықтың ішіне аламыз да, бір әдемі соғып қояйын ба? Так, так, так. Міне 32-ге жетеді. Таң, таң, таң. Осыға лайк басып кетсіңдер. Кімнің папасы стройкаға істейді, кімнің папасы газда істейді, кімнің папасы машина жөндейді, кімнің папасы электрик. Соны айтып жазып кетіңіздер. Соны мен оқитын боламын. Сол адамға лайк басатын боламын. Менің жолымды тапсаңыздар, сіздерге мен лайк басатын боламыз. Каналдарыңыз болса лайк басамын. Каналдарыңыз жоқ болса не істеймін? Каналдарыңыз жоқ болса комментарияларыңызға лайк басатын боламын. Так. Енді біз тас бар екен ғой? А, бағана тас екен ғой, 30 штук. Так, міне. Мына жерде біреу істеп алайық. Болмайды ғой не? Так, істеп алайық. Мен көп үндемей отырмын. Менің дауыстарым көп видео естімейді деп атқан жандарға менің дауысым, менде қазір микрофон жоқ. Сол әңгіме. Көбірің комментарий жазатын шығарсыңдар. Сенің дауыстарың естімейді вообще. Видео түсірмей ақ қойыңдаршы деп. Көрердің канал не істей алмай жүр. Мен жақында не істеймін? Не істейік, достар? Жақында мен канал не істеймін? Бұл менің өзім ашқан каналым. Мен жаңадан канал аш, жаңадан канал сатып алдым мен. Соға ойнататын боламын сіздерге. Кім сіздерге сататын боламын? Кім алады екен, кетіп көреміз. Өз подписчиктеріме өзім сатып тұрмын ба сен? А біздің видеомыздың несі? Ештеңесі десең. Так, бізге ағаш жетпей қалды, һә? Мына бөлінбейді. Ойбай. Ойбай, мынау қатты ғой. Мен бұл нелер жақсы соғуға негізінде, достар. Қараңыздар, бір қойсам сынбай жатыр. Әрең сындырып жатырмын. Бұл үйде бомж сұрамайды дейтін жар басқандар көрсе. Бірақ мына ағаштар мықты. Сапасы тамаша. Достар, сіздерге айтып кетейін. Видео ұзақ болып кеткен сияқты ғой. Бүгінгі видео қызық емес. Бірақ ана маньяктарын өлтіріп қойыңыз, ол қиын болып жүр маған. Мені Гайвар деп жүр еще. Білесіздер ма? Мен айтуға қорқып жүрмін. Осы ауылда бір маньяк бар дейді, достар. Енді сол басымызды не артылмады десей. Бүгін көрдік қой. Так, достар. Ал, достар, осымен видео аяқталмады. Бүгін енді мен қазір ертең, қазір кеш батып жатыр. Ертең мен нем жалғастыратын боламын. Қызық емес блогымды. Таң. Қорқамын негізінен. Достар, ертең көрісеміз, кеттік. қалыпты ғой. Кеше түнде жаңбыр жауып жатыр еді. Киркамды алайын. Уф. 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 Әрең сындырдық қой, сапасы мықты, достар. Көрдіңіздер ма? Нағыз не деп осыны айтуға болады. Сапасы жақсы деп. Вот, бірақ терезе болады. Есігі жоқ. Біз есік жоқ болады бізге. Мен таңғы асымды ішіп алайын қазір, достар. Уф. Қазір алмай жабайықшы. Қандай керемет. Болды, достар, енді киркамызды алайық, алмасын. Қымбат тұрады ғой. Ойбай. Не сындырдым, достар, мен? Оны сындырсақ болады. Әй, терден шығу үйреніп кетіппіз ғой. Адам сияқты неден шығайық? Е, міне, мына жерде не, кім жүр ғой мына жерде? Міне, міне, міне. Мынаның атын айтамын қазір. Девин. Девин деген бір ютубер бар, соға тіркеліп кетіңіздер, достар. Оның видеолары енді айта алмадым. Не істеген кезде тіркелесіздер ғой, ha? Сониктен келдім деп жазып кетіңіздер. Еще Авик қызы бар. Соның де видеолары тема, достар. Жақында видеосы шықты. Қорқынышты. Хави Ваги. Хави, Хави Ваги. А, Шрек, а, Шрек деппін ғой, ой. Халық Хави Вагини ұтты деген видео шықты. Көп видео бар, достар. Сондықтан кіріп тіркеліп кетіңіздер. Мына жерде мен верстак істеп алайын. Верстак, міне. Есік жасап аламын мен. Үш есік жасап алайық, достар. Болды, есік бар. Вот, достар, үстін жаппайсың ба деп жандарға мен ертең жабатын шығармын оның үстін. Өйткені қазір шаршап кеттім. Жаба салайын ба. Короче, ертең жабамын, достар. Қазірше осымен видео аяқталатын болады. Мен өзім де жауып алайын бүйтіп. Міне, мына жағын жауып алайын, міне. О, міне. Осылай жауып алайын. Жете мынау. Жеттім деп төбе отырыңыздар. Дәу жетті, достар. Сіздердің төбектеріңіз жақсы. Өйткені оп, болды. Мына жақтан ешкім өтіп кетпесін. Мен түнде бір маньяктар шығып кетсе тағы. Түнде аяққа барып жүрмейік. Маньяк, маньяк деп. Вот ешкім көрмейді, мен мына жерде біреу бар деп ойламайды да. Болды. Өзім қоршап алдым, болды. Мына жерде көріп қалмау үшін. Жетпей қалды, жарықтық қой. Вот, жатайын, достар, мен. Тәтті ұйқы, тәтті ұйқы. Осы видео аяқталады. Сіздермен бірге Соник. Осымен видео аяқталады. Сау аманат болыңыздар.